Hello everybody. Today we're gonna discuss about superlative adjectives. Сәлеметсіздер ме? Бүгін сіздермен сын есімнен күшейтпелі шырайды қалай жасау керек екені жайлы өтеміз. Өткен сабақта міндетті түрде көрдіңіздер 6-шы сабақ. Өйткені бұл сабақпен ол сабақ өте тығыз байланысты. Өткен сабақта біз екі затты салыстырдық. Мысалы, Ніл өзені Амазонка өзенінен қарағанда ұзынырақ, немесе Ресей Қытайға қарағанда үлкенірек. Яғни біз салыстырдық. Ал сын есім дегеніміз не? Тағы да бір рет қайталап өтейік. Сын есім дегеніміз ол заттың сынын анықтайды және қандай деген сұраққа жауап береді. Ол жайлы тағы да қайталап айтам. Өткен сабақта өткен болатымыз, әдемі, қызықты, қиын, жеңіл деген сияқтылар. Бүгін сіздермен атайып тұрғанда күшейтпелі шырай. Сәуле біздің сыныптағы ең әдемі қыз. Немесе Игра престолов ең қызықты сериал. Рахат ең дәмді кәмпит деген сөйлемдерді құрастыруды үйренеміз. Өткен сабақтарда айтылған болатын сын есімнің екі түрі болады. Ол қысқа сын есім немесе бір буынды, мысалы short, қысқа, немесе көп буынды сын есімдер, немесе ұзын сын есімдер деп атауға да болады екен. Мысалы difficult, бірнеше буыннан тұрғандықтан оны көп буынды немесе ұзын сын есімдер деп атайды екенбіз. Ең бірінші қысқа сын есімдерден жәнегі күшейтпелі шырайды қалай жасау керек екенін қарастырайық. Мысалы big, үлкен. Біз жәнегі big деген сын есімнен күшейтпелі шырай жасау үшін ең алдымен бізде the артиклі, сын есім, содан кейін est немесе est деген жалғау жалғанады екен. Сонда the biggest ол ең үлкен деген мағынаны білдіреді екен. Мысалы, Ресей әлемдегі ең үлкен мемлекет. Russia is the biggest country in the world. Тағы бір мысал келтірейік. Мысалы, long, қысқа сын есім. Ол ұзын деген мағынаны білдіреді. Мысалы, Ніл өзені ең ұзын өзен. Nile is the longest river in the world. Nile is the longest river in the world. Түсінікті. Және тағы бір мысал келтірейік. This task is the easiest task. Мына жаттығу ең жеңіл жаттығу. Окей. Ал енді ұзын сын есімдер немесе көп буынды сын есімдерден күшейтпелі шырайды жасап үйренеміз. Мысалы, interesting, көп буынды. Ол үшін бізге the most, содан кейін сын есім керек екен. Мысалы, Алматы ең әдемі қала. Әдемі, beautiful, Almaty is the most beautiful city. Almaty is the most beautiful city. Келесі interesting, қызықты. Ақбілек is the most interesting book. Dangerous, қауіпті. This road is the most dangerous road in the world. This road is the most dangerous road in the world. Мына жол әлемдегі ең қауіпті жол деген мағынаны білдіреді екен. Бұл тақырып түсінікті деп ойлаймын. Бізде бұрыс сын есімдер деген бар екен. Яғни ол ережеге бағынбайды. Біз алдында дұрыс сын есімдерді өттік. Бұрыс сын есімдерді қарастырайық. Мысалы, good
good. Жақсырақ дегеніміз салыстырмалы шаян қарасақ gooder болмайды, better болады екен. Better, жақсырақ. Ең жақсы, ең жақсы, the best болады екен. Тағы бір бұрыс есімдердің біреуі, ол bad, жаман. Бізде better болмайды екен, worse, жаманырақ. Ал ең жаман бізде the worst болады екен. Келесі бұрыс несі, ол far, алыс. Алысырақ, further. Ең алыс, the furthest болады екен. Бұл тақырып сіздерге түсінікті деп ойлаймын. See you soon. Bye bye.